Футболдан Премьер лига командалары арасында ел чемпионатының 19-шы турдағы ойындар өтті. Тобыл Ақтөбені 1-0 есебімен ұтса, Ордабасы өз алаңында Востокты 4-1 есебімен жеңді. Атырау мен Жетісу 1-1 есебімен тең тарқасты. Бас бапкерсіз қалған Астана 3-1 есебімен Ақжайықтан айласын асырды. Тараз Ертісті тізе бүктірді. Есеп 0-1. Турнир кестесінде әлде Ақтөбе футболшылары жеке дара топ бастап келеді. Астана 2-ші, Ордабасы үздік үштікті түйіндеуде. Ертіс, Шахтер, Қайрат әзірге алғашқы алтылықты. Ал көш сонда Тараз бен Ақжайық Премьер лиганың 20-шы турдағы ойындары алдағы сенбі жексенбі күндері өтеді. Шахтер Ордабасы және Ақтөбе Қайрат арасындағы кездесулерді Қазспорт арнасынан тікелей эфирде тамашалай аласыздар.